Assalamu alaikum bауырлар. Бүгіннен бастап намазда оқылатын дұғаларды үйренетін боламыз. Осыны біткен соң, иншалла Құранға түсеміз. Бүгінгі дәрісімізде намазда оқылатын рукух, сәжде, қиямда айтылатын дұғалар және намаздан кейінгі сәлем дұғасы. Махраждарды шығарып, жуанды жуан, жіңішкені жіңішке айтуға тырысыңыздар. Subhana Rabbi al-azim. Сөздің соңында мим мен нун әрпі тоқталынатын болса, кішкене ұсталынады, сукунмен тоқталынатын болса, ғұнналы әріптерге жатады. Немесе деп кішкене ұстаймыз. Subhana Rabbi al-azim. Subhana Rabbi al-azim. Semi'allahu liman hamidah. Сөздің соңында әні шығаруға тырысыңыздар. Сөздің соңында тоқтағанда соңғы харекелер оқылмайды. Semi'allahu liman hamidah. Semi'allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Rabbana walakal hamd. ربنا ولك الحمد. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام. اللهم أنت السلام. اللهم أنت السلام. ومنك السلام. ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام.